Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Матик Баскет жобасының әріптесімін, есімім Руслан. Мынау менің MetaMask кошелегім. Қазір кабинетіме кіріп ақша шығаруды көрсетемін. 1-2 күнде тапқан табысымды шығарамын. Екі кабинеттен, мынау бірінші кабинетім. Байқасаңыз, қазір міне бірінші кабинетімде кошелекте, MetaMask кошелекте бір-ақ матик тұр. Қазір сіздің көзіңізше бірінші кабинеттегі ақшаны шығарамын, вывод жасаймын. Көріңіз, қазір кабинетке кіремін. Мынау менің кабинетім. Бүгінгі числоны көрсетіп жіберейін. 2023 жыл май айының 2-сі, сейсенбі күн. Бүгінгі число. Міне қазіргі уақытта общий барлығын қосқанда әлем бойынша 17467 әріптес кірген екенбіз, адам саны. Мен о баста кіріп жатқан кезде 1400 адам болатын, қазір неше есе, почти бір 17-15 есе өскен. Керемет. Яғни Матик Баскет жобасы дамып жатыр деген сөз. Енді ақшамды шығаруды көрсетемін. Төмен қарай түсемін. Міне көріп тұрсыз, бірінші кабинетімде 67 матик жиналған. Қазір мен выводқа қоямын. 67.51. Міне. Байқасаңыз, мына жерде менің кабинет пакетім 500 матик болғаннан кейін менің көретін пайдам 70%. 30% міне 19 матик ол алған пакетіме қосылады. 44 матик менің таза пайдам, яғни кошелекке түседі. Енді Withdraw дегенді басамын. Міне бастым, бисмилля, подпись. Міне окей, ақша кетті. Міне ақша жоқ, көрдіңіз бе? 0 болды уже. 0. Енді кошелекке кіріп көрсетемін. Міне кошелекке түсті. Бірінші кабинеттегі шығарған ақшам. Жұғысты болсын сізге де. Енді екінші кабинеттегі ақшаны шығару үшін енді екінші кабинетке кіремін. Міне көріп тұрғандағыдай мен екінші кабинетке кірмей тұрып, алдымен кошелекті ауыстырып алдым. Міне аккаунт 2. Міне аккаунт 2. Міне екінші кошелекте матик жоқ. Енді кабинетке кіремін. Міне екінші аккаунтқа ауыстырамын. Мына бірінші аккаунтта міне 44, 41 матик тұр. Енді екінші аккаунтқа кабинетті ауыстырамын. Міне екінші аккаунт кабинетім 153 матик жиналған. Қазір выводқа қоямын. 153. Үш. 64. Міне бұл екінші кабинетім, пакетім 200 матик. Мен көретін пайдам 60%. Кошелекке түсетін таза пайда 86 матик. 40%, 57 матик ол пакетке қосылады. Автореинвест деп айтылады. Бір жағынан пакетінде өседі, өсіп те жатыр. Сол үшін де неғұрлым үлкен пакет алған дұрыс. Енді Withdraw дегенді басамын. Міне. Подпись. Міне, окей. Міне ақша кетті, 0. Енді кошелекке кіріп көрсетемін. Міне көріп тұрсыз, екінші аккаунт, MetaMask кошелегім. Міне 78 матик түсті. Жаңа көрдіңіз, 0 болатын, 78 матик түсті. Енді қырыққа жетпіс сегізді қоссаңыз, примерно зон жиырма матик уже мен шығарып алдым уже. Мен осы ақшаны кез келген уақытта шығарып алсам болады өзімнің Каспи Голдыма. Сізге де жұғысты болсын, бәрі шынайы. Міне көрдіңіз барлығын, қалай жасағанымды. Міне адам саны осы уақытқа дейін 17470 әріптес кірген. Керемет. Матик Баскет жобасы жасай берсін, дами берсін. Байыса қазақ байысын, сізге де пайдасын берсін. Міне бірінші аккаунтымды ауыстырып қойдым. Міне бірінші аккаунты 41, екінші аккаунтында жаңа көрдіңіз қанша матик бар екен, барлығын қосқанда 110-120 матик уже бір күнде шығарып алдым. Керемет. Яғни примерно бір 50-55 мың теңге бір күндік табыс, шығарған табысым. Бұл деген біреудің бір айда, 2 айда табатын табысы. Осы жерден, осы Матик Баскет жобасынан сізге де осындай табыс табуға болатынын мен дәлелдеп бердім деп ойлаймын. Барлығы сізге байланысты. Өзіңізге сеніңіз, өз өміріңізге, болашағыңызға жауапкершілік алыңыз және әрекет жасаңыз. Сонда нәтижесі болады. Пайдасын берсін. Және осы каналға подписаться жасап, тіркеліп қойыңыз, себебі мен тағы да бір видеолар түсірген кезде сіз бірінші болып көретін боласыз. Ісіңізге сәттілік!